қазір ата жолында болған хикметтер бар. Біз сол хикметке әлі жете алмай келдік өз тоғын. Мынандай жағдай болды, бірақ сол хикметтерді айтып кету керек та. Мен әйелім енді мен көбінесе мына кейінгі жағында көлік жөндеумен айналыстым ғой. Сонан ана үйде әр жерде тығылып жатады. Сосын өзім ай болады, әйтеуір танысым кездеседі, маған бөш ана бензинасыз керек еді, я карбюраторға анау игласы керек еді дейді ғой. Ол кезде сонда қаткез ғой. Мен саған қағаз жазып бере саламын. Мана Айболатқа мынандай нәрсені беріп жібер деп. Сосын да Айболат бар үйге келіп сұраса, әкел сен таңдайсың, өзің таңдап білемін десе, жоқ тұра тұр деп ескіні тұрғызып қояды да, бар керегін әкеліп береді, соған мен таң қалатын да. Ана ғайды басқа. Сенің әйелің қалай сонда мәжінің бәрін жатқа біле ме дейді да. Солай енді ол ана мұж жинадына соң солай бір кісілігіміз жалғанады ғой кісілікпенен. Сөйте-сөйте енді осы аққу болып осы Құранға жалғанғаннан кейін кез келген мәшіне біз керуенге шығатын болсам мәшіні сұра деймін да. Пәлен жерінде ақау бар, соны түзеп алу керек дейді да. Шопырға айтсаң кеше ғана жөндегенім дейді. Ой, саған аруақ айтып тұр ғой мына жерін түзеп тұр, түзе десе. Сол жолда сөз жері бұзылады да, таң қалады. Сонда мен базарын алғанда маған байқамағанмын ба дейді да. Сосын жолда кейде көлік тоқтап қалса мен сұраған деймін да, сұраған кезде пәлен жерін қарасын дейді да. Бұл қазақша тілмен айтады. Сол шофер тағы да анау жүргізуші таң қалады, шалқасынан түседі. Сонда аруақтар біздің бәрін біліп тұр ма дейді. Енді тағы сосын тағы мынандай болып енді шет шығасын дедім. Кез келген жоғалған нәрсені мен тауып беріп отырдық бір. Сосын бір мына бір шәкіртіміз болды да, бұрындайда мына картон шығаратын зауытта жұмыс істеді. Кореядан келген зауыт қой. Сөйтсек сол Кореядың зауыт тоқтап қалыпты. Қосады бол тұрған енді электроника, оны маман жоқ. Сосын айт, біз енді ана билетін алып ана жақтан Кореядан маманын шақырамыз деп. Иә, білейік, келейік. Иә, жол жөндеу керек қой енді бұл тоғын. Сөйтіп маман керек. Иә, маман керек деп сосын келіп тұр, зауыт тоқтады, жұмысымыз тоқтап қалды деп. Сосын мен айттым, оны Құраннан сұрата салмайсың ба дедім да. Ол бола ма дейді. Иә, болады дедім, арақтан сұрады. Құраннан сұратып еді. Ана таңертең ерте бар, таңертең ана бесінші жәшіктің қасында тұр, Құранды оқы ән жерде. Атабы аруақтарына бағыштап Құранды оқы да, анан жәшіктің сыртынан қақты қолыңмен, алақаныңмен. Бар да қос деген ғой. Сосын болды, сенбей кетті. Бір ертеге ғой енді. Сенбей кетті, кешке келіп тұр, таңғалып. Маған таңғалып жатыр, сонда мен қана бастар келемін дегенше зауыт жүргізіп қойдым дейді да. Зауыт жүріпті, таң кім қосын, мен қосын дейді. Сонда қалай қосын, біз қанша билет алып қойдық, анау енді доллармен ғой, қаншама сен пайда келтірдің деп айтады дейді да. Сонда көрдің ба, бұл не? Сол ғылым дегеннің өзі сол тылсымнан берілетінін көрсетіп тұр ғой. Осындай хикметтер енді бір балам, бір жолдастар алып та, мына мәшіне жүрмейді сенің іш деп та. Бір күміс 25 мың доллардың бір күміс кілтімен сондай Infiniti деген машина екен да, ол несіп жүріп келе жатады, өзі тоқтап қалады. Сонан Алматыда оны көрмеген компьютерші қалмаған ғой, жоқ, таба алмайды. Сосын маған балам бере салып, сен ерме ойыншық сияқты қылып. Сосын айтты, папа мынаны не істеймін дейді да, Құранды сұрат дедім мамаңа. Сұратып еді, сөйтті, қорамсағын тексерерсің деп түсіпті. Сосын келіп айтады, папам мен қорамсақ деген не дейді. Ой, батырларды ол ана оқты салып жүретін, соның қабын айтады қорамсақ. Оны салып жүретін. Ол онда машинеде бензин бар ғой дейді. Е, онда аш тексер деп. Сонан алдыда оны ақтарды, ол да оңаймыз. Сөйтсе ана заводтан неған кезде толық ана бұрандасы проб бекімеген екен да, проб бит жылжып тұрады екен, бензинге байланысты ана бензин асос азырақ болады, машина тоқтайды, шамалы тұрғаннан өзін өзі қосылады, жүреді. Сөйтіп жұрт бүкіл Алматының бәрін соны таба алмаған екен да, приборымен тексерсе аруақ соны айтып тұр, қорамсағын аш тексер дейді. Тағы да ана балам дейді, жұмыс істейді, машинені бояған, Қырғыздан алып келген бір керемет жаңа машина, сосын бір жерін сызып алған екен, мен Алматыдан істетіп кетемін деп, соны балам бояп беріпті, машина көте алмайды дейді енді. Анау дау шығарыпты, сендер мен машинамды ауыстырып қойдыңдар, бұндай машина жоқ. Соған мен өйтемін деп бүйтемін деп білсе, сонан алды да келді, енді балам үйге келіп жыларман болыпты. Осында не болады екен, сұрат дедім Құраннан. Сұратып еді, ана төртінші түтіктешін тексеріңдер деді. Барғанда алданды болғанда айтқан төртінші свечаны ал деді, төртінші свечаны алып шықса анау шалқасын үстейді. Сонда осыны сонда сен үйде ана мамаң біліп тұр ма деп мына менің машинамды. Осында қарас, енді бір әйел айтады, анау жолға шығатын болдық, астында бір джип бар еді, мен тексертіп аламын, мен бұл жаңа машина деп, әйел адам сол ғой. Сөйтсе ол түріктердің сервизі бар екен. Оны сұрады дедім, қай ендің? Ана оң жақ артқы баланы дұрыстатып аласың депті да.
Сосын барғанда анау бәрін тексерген, өз жаңа мәшіне айып, анау оң жақ артқы баланы деп, оның бәрін тексерген, бәрі дұрыс, ешқандай ақау жоқ деген ғой. Оны әйел адам ғой, жоқ, маған Құрандан түсті, сен анау тексер деп қойма ғой. Сөйтсе біреу қарап, қарап тұрып айтады дейді, өй, мынаның балонды салған кезде зауыттан байқамай қалған ба анау, несін, істерексін теріс салып жіберіп қой деп. Сонан сөйтсе түріктердің бәрі шалқасына түсті дейді да. Сонда осыны үйде отырып біліп отыр ма соны деп, міне осындай көрдің ба, бұл мені айтып отырмын, бұланды жоғары ата жолын хикмет деген сол ғой, біз әлі оған жеткен жоқпыз. Сондықтан әрбір әйелдің, әрбір аққу сұңқардың өзінше ерекше бір қасиеттері болады. Біз тіптен сәмелеттің ақауына дейін топ беруге болады да, тіптен қазір міне жаңадан атымнан да жоғары отын пайда болады адамдарға залалсыз деген, соны кім ашады? Сондай дәрігерлер бар, сол салада жұмыс істеп жүргендер бар. Қазақ осылардың бәрін бағы ғой, айттым ата жол деген. Тек қана қазір зікірменен қаншама емнің құпиялар ашылып жатыр. Енді біз осы техниканың, осы бір әлем таңғалдыратын осыларды біз неге ашпаймыз? Неге біз жаратылысты, мысалы Ауғанстандағы соғысты тоқтатуға болады, ол қалай тоқтайды? Сол Ауғанстанда өте осындай Абылай хан ата сияқты ошақтар бар. Сол ошақтарды ашқан кезде сонан нұр шығады да, қалықтаған аза кет деген өзін өзі мейірім пайда болады бастайды да. Осындай біздің оның соғысы емес, біз жер ошақтарын арқылы ашуған. Сондықтан мына Қытай қазақтарын қазір біз соны тәрбиелейтін болсақ, мына масхабтық, арабтық деген ажыратып, сол жердегі жатқан әулие әмбиелердің бастарын ана жердің ана жәннатқа жалғайтын болса, сол жердің Қытайдың қазақтың арасында нұр шығады да, Қытайлар ана жерден қазақты сыйлайтын болады, қазақтың тамағын ішетін болады, қазақтың алдында тізе бүгетін болады. Біз ол жерден қайта сол жерімізді қайта ол кеңітіп беретін болады бізге. Осының бәрі айналып келгенде бір ғана Құдай арқылы шаңын топ атқарылып отыр ғой. Бірақ осы неге біздің мынау тұрған Тоқаевтан бастап, біздің мынау тұрған ақын жазушыларымыз, философтарымыз, ғалымдарымыз неге соны ұғуға, неге соған бір ең болмаса қадам басқысы келмейді да? Оны өздерінің білгеннен артық нәрсе жоқ деген нәрсе болып тұрған зұлымдық қой енді.